Бұл жағдай Кенияның астанасы Найроби қаласында болған. Бұл баланы кім көрсе де ұрлықшы, көшенің қайыршысы деп ойлайды. Иә, ол көшеде жол бойы өткен машиналардан қайыр тілейтін бала. Ата-анасы жоқ, баланың есімі Джон. Бір күні жолдағы кептелісте машиналардан қайыр тілеп жүрген Джонни машинада отырған Глэдис команда есімді әйелге жолығып қалады. Әлгі әйел өкпе ауруының ауыр түріне шалдыққан екен. Өттегі беретін шағын қосымша ақпаратпен отырғанын көрген Джон оның не екенін қызықтайды. Глэдис өзінің ауру тарихын балаға қайтып бергенде ол үнсіз жылай беріпті. Ол өзінің көшедегі өмірінің ең қиын, ең ауыр өмір емес екенін, өзінің жағдайынан мына елдің жағдайы тым ауыр екенін түсінген еді. Көз жасын тоқтата алмаған бала ауру әйелдің қолын ұстап, Құдайдан оның жазылуын тілейді. Кейін өзінің қайыр тілеп жинаған барлық ақшасын әйелдің қолына ұстатады. Сол жағдайда кездейсоқ суретке түсірген адам осы оқиға туралы әлеуметтік желіге жариялайды. Нәтижесінде әлеуметтік желіде мыңдаған адамның жүрегіндегі жаңашырлық сезімді оятады. Небәрі 4 күннің ішінде 3 миллион шиллинг немесе $30,000 жиналады. Осы ақшаға Глэдис Үндістанға барып емделіп келгесін көшеде қайыр тілеп жүрген Джонды асырап алады. Кейін мектепке қабылданған Джонның өмірі түбегейлі өзгереді. Қазір оның үйі де бар, анасы да бар. Қайыршы болса да, бұл баланың әрекеті адамзат үшін ақша мен байлықтан да жоғары, шын пейіл мен ақ көңілділік бәрінен де қымбат екенін айқындаған еді.